Түркияның бас қаласы Анкараның Кечиөрен ауданында бой көтерген Сүйінбай Аронұлы саябағы ақынның туып өскен өлкесі, жер жаннаты Жетісу өңірінен арнайы келген Сүйінбай фольклорлық этнографиялық ансамблінің жыр шашуымен ашылды. Салтанатты шарада сөз алған Алматы облысының әкімі Амандық Баталов пен Кечиөрен ауданының мэрі Мустафа Ақ қазақтың әйгілі ақыны Сүйінбайдың асыл мұрасы мен шығармашылығы жайында мазмұнды баяндамалар жасап, жиылған жұртты ақынның ардақты есімі берілген жаңа саябақ ұзақ жылдар бойы ел игілігі үшін қызмет ететін болады деп сендірді. Сүйінбай Аронұлының туғанына 2 жыл толуына орай туған жері Қазақстанда әртүрлі шаралар өтуде. Сөз өнерінің майталманы қазақтың ұлы перзентінің мерейлі тойына Анадолы топырағындағы бауырлас түрік халқы да өз үлесін қоспақ. Оның аясында еліміздің бірнеше қалаларында ақынның шығармашылығына арналған танымды шаралар ұйымдастырылады. Міне бүгін соның алғашқысы ретінде ауданымыздың көрікті жерінде әдемі саябақ ашылды. Көріп тұрғанымыздай мұнда халықтың демалып ойын сауық құруына барлық жағдайлар жасалған. Ендеше Кечиөрен ауданының тұрғындарына, бүкіл қазақ халқына Сүйінбай саябағы құтты болсын, қуанышымыз ұзағынан болсын деп тілеймін. Кечиөрен бас шаһар Анкараның жергілікті тұрғыны көп әрі тығыз орналасқан ауданы. Мұнда 900 мыңға жуық халық тұрады. Су жаңа саябақ осы ауданның орталығында 10 шақты тұрғын үй ортасындағы кең алаңда бой көтерді. Алаштың ардақыны Сүйінбай Аронұлы саябағының ашылуына мұндағы жергілікті тұрғындар, әсіресе кішкентай бүлдіршіндер ерекше қуануда. Өткені тура 2 жыл бұрын мұнда шаң шыққан топырақ жерет қазір жасыл желекке оранды, тіпті ойын алаңы да салынды деп ерекше қуанып жатыр. Енді бұл саябақ бауырлас екі елдің достығының, туысқандығының одан әрі дамуына ықпал ететіндігіне сенім білдіруде. Біз де оған сенеміз. Дилек Демирташ саябақтың тұсаукесер рәсіміне қатысып, қазақстандық өнерпаздардың концерттік қойылымын тапжылмай тамашалады. Ал қазір қызы Менішпен ойын алаңынан табылып, сауық құруда. Böyle bir parkın açıldığı için çok memnunuz. Kazakistanlı kardeşliğimiz pekiştiği için çok mutluyuz. Жаңа саябақтың ашылып, ел игілігіне тапсырылғанына өте ризамыз. Өйткені үйіміздің ауласы осындай сұлу саябақпен ажарлана түскендей. Оның үстіне бұл демалыс орнына Сүйінбай ақынның есімі берілді. Осыдан соң тарихи тұлғаның өмірбаяны мен шығармаларын жақыннан тануға міндеттіміз. Меніңше халықтар арасындағы мәдени және рухани байланыстар осылай түзіледі. Түбі бір түркі жұртының рухани қазынасы, айтыс өнерінің дүлдүлі Сүйінбай Аронұлының мерейлі тойына арналған мерекелік шара Анкарадан кейін Түркияның бірнеше қалаларында жалғасады. Сүйінбай фольклорлық этнографиялық ансамблі концерттік бағдарламамен Невшекер, Кіршекер және Ақсарай қалаларына барады. Ержан Жүніс және Седат Ленли, 24 KZ, Түркия астанасы Анкара қаласынан.